Жаңаөзен қаласы, Теңге ауылы, Мұса Төлеуұлы көшесі мынау. Мына асфальтқа шыға алмаймыз мына жерден, тас жолға. Көшенің сиқы мынау. Әкімдер мүлде жұмыс жасамайды. Айтатындар тек құрғақ уәде, бос сөз. Неге мына жерлерді дұрыстап, құм төсеп, биіктетіп жасамайды? Не көліктердің бәрі осы жағаға қоямыз. Қашан мына жер кебеді, содан соң былай үйімізге әрең жетеміз. Міне осылай біздің жағдайымыз. Көрер көз, еститін құлақ болса, осыны жоғарыдағы басшылар ескеріп, осы мына Мұса Төлеуұлының бас жағын, кіреберіс жерін құм төгіп болса да биіктетіп жасап беруін сұранамыз. Міне мына жер деген таңертең екі көлік батып осы жерден әрең шықты. Міне көліктердің бәрі осылай тұрады, шетте тұрады. Тас жолға жақын жерге қоямыз. Амал жоқ, қайтеміз енді. Әкімге айтып-айтып та шаршадық біз. Одан берді неше әкім өзгерді Теңге ауылында. Міне ұйымық балшық мына жерлер. Кіріп кетесің тек. Міне адамдардан мына шетпен өтеді әрең. Не тротуар жоқ. Жаяу жүргізушілер жолы да жоқ. Автокөлік жолы түгіл. Осы мәселелерді шешіп берсе,